Бүгін сіздермен Пиндуодуо сайтына тіркелеміз. Ең алдымен каналға подписаться етіп, колокольчик басып қойыңыз. Пайдалы ақпараттардың барлығы әлі алда. Ал кеттік ендеше. Біз кіреміз приложение ға. Сіздерде осындай окно шығады, я болмаса қазір мынандай окно шығу керек. Осы жерде осы көк сілтемені басамыз. Мына көрсеткендей, бұл басқа да жолмен тіркелу деген мағынаны білдіреді. Төбеде телефон суретін басамыз. Мына қате окно, бізге қате жерді шығарып тұр. Кері шығамыз, қайтадан приложение ні обновить етіп жібереміз, қайтадан сол телефонға кіреміз. Қазір дұрыс белгісі алдымызда шығады. Соға дейін осы қыз істейтін боламыз, яғни обновить етеміз. Біраз уақыттан кейін шығып кетіп, қайтып кіреміз. Мінекей, осындай окно шығады. Қайтадан кірген кезде 86-ның орнына бізде +7 болу керек. Мына жерді басып, біз өзіміздің еліміздің +7-сін табамыз. Мінекей, +7 шықты. Осыны таңдаймыз. Осы жерге өзіміздің нөмірді жазамыз да, қызыл кнопканы басамыз. Бізге нөмір келу керек, ойбай, нөмірге код келу керек. Код келмеген жағдайда осы қызыл кнопканы қайта басу арқылы кодты қайтадан жібереміз. Қытайша тілде код келеді. Мінекей, кодымыз келді. Енді ары қарай біз Пиндуодуо сайтына тіркелеміз. Мінекей, тіркелдік біз.